Алматылықтар Іле алатауынан Қапшағай көліне дейінгі аралықты енді көктен тамашалай алады. Қызмет құны бұрынғыда есесіне сапасы жақсарған. Қала үшін маңызды нысанның ресми ашылуына қала әкімі Бауыржан Байбек те келді. Күрделі жөндеуден өткен көктебені басынан аяғына дейін аралап, баға берді, болашақтағы жоспармен танысты. Кешен әлі де жаңара түседі. Мәселен, туристер үшін Қазақтың тағамдарын дайындайтын үш мейрамхананың құрылысы басталады. Копилки Алматы. Көктемнің шуақты күнінде қала тұрғындарына арналған ең тамаша сыйлық. Бағасы да қалтаға барынша қонымды. Енді алматылықтардың қыдыратын орындарының саны тағы бірге артты. Көктөбе туристердің сүйікті мекеніне айналады деп ойлаймын. Әуедегі жолдың ұзақтығы 1620 метр. Қауіпсіздікте ұмыт қалмаған. Бұрынғы нұсқада көкте тірейтін 3 тіреуіш болса, қазір халық қауіпсіздігі үшін 6 орнатылды. Кабинаның жалпы саны 17, әрқайсысы 8 адамға дейін тасиды. Олар бастапқыда 1 сағат ішінде 750 адамды тасымалдауға қауқарлы болса, болашақта 1000 адамға дейін көтереді. Әрбір сапардың ұзақтығы 5 минут. Барлық кабиналар Францияда әзірленген. Ал құрылысты әлемге әйгілі ресейлік компания жүргізген. Кабиналар баласы бар жолаушыларға және мүгедектердің қатынауына да ыңғайлы етіп жасалған. Канатная дорога. Алматыда Көктөбе тау аралығында таситын қанаттық жол 1967 жылы салынған. Бірақ бұл тұрғындардың өмірі үшін қауіпті деп ойладық. Сөйтіп барлығын жаңа заманауи үлгіде салдық. Қауіпсіздік шараларынан да өттік. Жолдың өзіне 3 миллиард теңге кетті, ал бүкіл кешенің толық құрылысына 5 миллиардтан астам теңге шығындадық. Сондай-ақ Көктөбеде қаланы төбеден шолуға мүмкіндік беретін аттракцион да ашылды. Оның құрылысына тереңдігі 23 метр болатын, 365 арнайы тіреуіш орнатылған. 20 жабық кабина бір мезетте 120 адам тасиды. 6 адамнан отыратын кабинаның толық циклы 8 минут ыңғайлы, әрі түрлі түсті кабиналарда жанға жағымды әсем әуен ойнайды. Радрау Омаржан, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.